Foreign investment in Kazakhstan's economy is growing. In the period from January to September 2022, they increased by 18%, exceeding $22 billion of US dollars. Last year's indicators Қазақстан экономикасына құйылған инвестициялар ауқымы қарқынды көбеюде. 2022 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша тікелей шетелдік инвестициялардың ағыны 18%-ке жоқтап, 22 миллиард доллардан асты. Еліміздің сыртқы істер министрлігі өткен жылғы 90-дық көрсеткіштер 2021 жылғы тұтас нәтижемен теңескенін атап өтті. Министрлік көрсеткіштердің өсімі экономиканың бірнеше саласында бірден байқалып отырғанына мән берген. Атап айтқанда, инвестициялар ағынының ең үлкен өсімі өңдеу өнеркәсібінде. Салаға барлығы 4,9 миллиард доллар бағытталды. Өсім 37%-ке жуықтайды. Көтерме және бөлшек саудада да өсім 32,6%-ті құрады және 4 миллиард доллардан жоғары қаржы бағытталды. Көлік және логистикада 20%, ал тау-кен өнеркәсібінде 12%-ке жуық өсім тіркелген. Айта кетейін, Қазақстанға ең көп инвестициялар салған елдер тізіміне Нидерланд, АҚШ, Швейцария, Бельгия, Ресей, сондай-ақ Оңтүстік Корея, Қытай және Франция кірді. As the Netherlands, the United States of America, Switzerland, Belgium, Russia, South Korea, China and France remain among the top 10 investors in Kazakhstan's economy.